Аргентинада коронавирус жұқтырғандардың жалпы саны 900 мыңнан асты. Инфекцияға шалдығу деректерінің көбі Буэнос-Айрес пен оның төңірегіндегі елді мекендерде тіркелген. Дәрігерлердің сөзінше, бұл аймақта жағдайдың ушығып тұрғаны сонша интенсивті терапия бөлімдері толуға шаққалған. Айта өтейік, осының алдында Аргентина билігі елдегі карантин шектеулерін тағы 2 аптаға ұзартқан еді. Интенсивті терапия бөлімдеріндегі орындар саны 95-97% шамасында қалады деп үміттенем. Қазір орын жеткілікті, бірақ науқастар саны артса, бәрін қабылдай алмай қаламыз.